болыңыздар. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Мінекей мына қазанға пісіретін боламыз. Қазір бізде фри пісіп жатыр. Осыдан кейін сырбазды бастайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Мінекей қазір майымыз пісті. Картошканың барлығын ортасынан бір бөліп турап алдық. Қызып тұрған майымызға салып пісіретін боламыз, достар. Мінекей қазір барлығын қуырып алдық. Енді жаңағы құйрық майды салып жатырмыз, қойдың. Мен де салсам ба? Аударасың ба? Астында суларсың. Суларым. Асқа замаңдар тамақ ішеміз жақын арада. Мінекей қазір қуырдағымызды араластырып жатырмыз. Тұз қостық, достар. Суы әбден тартылғанша жаңағы отта тұрды. Жай салдық. Қазір бетіне картошка салатын боламыз. Картошканы осылай әр жеріне тастап қоямыз. Мінекей барлық картошканы салып алдық, достар. Осылай бетіне сапырамыз. Және бетін жауып қайнатып пісіріп алатын боламыз. Пиязын салдық, достар. Пиязы кішкене ұмытылып кеткен екен. Негізі пиязын картошканы алдында салып қуырып алу керек та. Мінекей ең бетіне осылай бауырын салатын боламыз. Мінекей біздің сырбазымыз керемет болып пісіп жатыр. Мінекей астын араластырамыз. Қатты араластырмай-ақ қойып, бізде мынау картошкаларымыз уже пісті. Значит, біздің сырбазымыз да пісті. Қараңыздаршы, қандай күшті шикарный болып пісті. Сірне болып пісу керек, қолға жабысатындай болу керек. Сырбазымыз мінекей. Ал қазір бұйырса тамаққа салып
дәмін көретін боламыз. Осындай таза ауада, таудың бөктерінде осындай керемет сырба жасап жатырмыз. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Және де қазір дәмін көретін боламыз, сіздермен міндетті түрде бөлісетін боламыздар. Қазір дәмін көрейік. О, қандай күшті. Қараңыздар. Жұмсақ болып тұр. Қараңыздар, мынау прям езіп тұр ғой. Сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Прям супер. Осылай сырбазды өте оңай менімен бірге осылай жасап алыңыздар достар. Ал мінекей достар, дайын болған сырбазымызды тарелкаға салып ұсынатын боламыз достар. Қанекей, бірге салайық. Андай картошкаларын қазір бетіне алып қалайық. Әдемі қылып. Арқаға ұстай бер, екі қолдан ұстай бер. Міне піскен картошкамызды осылай әдемілеп тұрып етіне ұсынатын боламыз. Қараңыздар, картошка қандай әдемі болып піскен. Осылай алдын ала қуырып алсаңыздар, әдемі болып піседі. Ал, мінекей. Бетіне сөз жер. Суретке түсіру керек қой, иә. Бетіне, міне осымен біздің сырбазымыз дайын болып достар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп рахмет достар. Лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер.